Қазір еліміздің оңтүстігі шілденің аптап ыстығын, орталығы жанға жайлы жазда, ал солтүстігі қоңыр салқын ауарайын бастарынан кешіруде. Қазақстанның ешбір жерге ұқсамайтын ерекшелігі де осында. Кейде бір уақытта жылдың төрт мезгілін кездестіріп, таң қалуға болады. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Ассалому алейкум, ардақты ағайын. Бүгін сейсенбі, шілденің жетісі. Бүгінгі хабарымызда үш өлшемді компьютерлік бағдарламалардың бейнелеу өнеріне берер мүмкіндіктерімен танысып, қазақ тілі мен әдебиетін тереңдете оқытатын мектеп интернатындағы ерекшеліктерді ұғынып, көрермендерге жол тартқан жаңа қойылымның мазмұнына бойлап, сырына қанық аласыздар. Қайырлы таң, қазақ елі. Енді 7-ші шілдені айшықтаған маңызды мәдени оқиғаларға кезек берсек. 1995 жылы Моңғолияның Баян Өлгей аймағында ұлы Абайдың 150 жылдығы мемлекеттік деңгейде аталып өткені бәріміздің есімізде. Ал 1982 жылы Оралда қазақ халқының батыр қызы Кеңес одағының батыры Мәншүк Мәметованың мемориалдық мұражайы ашылыпты. Орал облысында дүниеге келген Мәншүк 1942 жылы тамызда өз еркімен Қызыл армия қатарына алынып, 21-ші атқыштар дивизиясының құрамында ұрысқа қатысады. Ал 1943 жылы аға сержант Мәншүк Мәметова Невел қаласы үшін болған кескілескен ұрыста ерлікпен қаза табады. Мұражай қазақтың батыр қызының өмірімен майданда болған бір жылға жуық уақыт аралығындағы ерлікке толы шайқастарынан сыр шертеді. Ерлер есімі ел есінде. Құрметті көрермен, бүгінгі таңда Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында болашақтың музейі бағдарламасының аясында виртуалды үшті галереясы инновациялық жобасын таныстыру шарасы өтті. Бұл мұражайда бүкіл Орта Азиядағы өнер туындыларының ең бай коллекциясы жинақталған. Сондықтан жаңа инновациялық жоба арқылы біздің көрермендеріміз мұражайдың мүсіндік коллекциясының үш бірдей өлшемде компьютерден тамашалай алады. Сөз кезегі мұражайдан оралған әріптестерімізде. Бұл ауқымды жоба жаңа инновациялық технологиясы бар. Жалғыз компания ÜŞD Geo Max компаниясының демеушілігімен іске аспақ. Компания қызметкерлері бүгінгі баспасөз мәжілісінде сандық жаңа технологияның жұмыс істеу мүмкіндігімен таныстырды. Кені музей қорындағы 24 мыңнан асатын теңдессіз туынды Қазақстанның және Европа мен Азия елдерінің көркем мәдениетінен, өткен дәуірлер мен қазіргі заман шеберлерінің өнерінен хабар береді. Этот ресурс объединяется с возможностями. Мұражайдағы қор жоғары технология мен ғылымның жетістіктері арқылы насихатталмақ. Алғаш рет Қазақстанда құрылған бұл серіктестік ауқымды жобаны бастап, ары қарай жалғастыруда. Қазіргі жағдайда еліміздің маңдайалды мәдениет ордасы болып табылатын Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайы өз экспонаттарының 30% ғана көрмеге қойып көрсете алады. Қалған туындылар музей қорында сақтаулы тұр. Ал көрермендерімізге музейдің бірегей мүсін коллекциясын көруге мүмкіндік беру үшін мамандар бүгінгі баспасөз мәжілісінде мүсіндердің виртуалдық үшді галереясы қалай жасалатынын көрсетті. Кез келген нысананың кескінін дәлдікпен көшіріп алатын есептеуші машина оның үш өлшемдегі көшірмесін санаулы секундта жасап береді. Бұл өте қиын жұмыс. Біз оның маңызды бөлігін аяқтап та қалдық. Бірақ кемелділіктің шегі жоқ. Біз технологияның шеберлігін шыңдап, 3D модельдерінің сапасын жетілдірудеміз. Мысалы, мұна процесте сандық жаңа технология жазықтықта орналасқан кескіндердің көшірмесін гипс пен полимерлік сазға көшіріп, жай суретті мүсінге айналдыруда. Ал мұражайдағы атақты мүсіншілердің теңдес туындыларын есептеуіш машинаның көмегімен асқан дәлдікпен суретке түсіріп, оның үш өлшемді кескінін ғана емес, мүсіндік көшірмесін жасап, мұражайға келушілер көретін нұсқасы ретінде пайдалануға болады. Алайда бұл жоба қомақты қаржыны талап ететінін музей қызметкерлері жоққа шығармайды. Біздің музей еліміз бен мемлекетіміздің талаптарына сай бағытта жұмыс істеуде. Әрине, бұл жобаға нақты қаржылай көмек аса қажет. Ал осы бір өміршең жобада нақты нәтижеге қол жеткізу үшін белгілі бір мөлшерде қаржы бөлінуі керек.
3D GeoMax компаниясы сынып отырған жобаның басты міндеті интернетті пайдаланушыларға музей сайты арқылы 3D форматында музейдің бірегей коллекциясын көруге мүмкіндік беру. Әрі мұражай залдарында көрерменге осы мүмкіндікті сыйлайтын ақпараттық дүңгіршіктер орнату да жоспардың бір бөлігі болып табылады. Гүлмира, жалпы мүсіншілер мен суретшілер туралы сөз болғанда осындай қабілет адамға қалай бұйырады екен деген ойға қалам. Енді ол негізінен жерді жарып шыққан дәннің бұлқынып жарыққа ұмтылу сияқты менің ойымша. Бұл енді жұмбақ құбылыстардың бірі деп ойлаймын. Мысалы, өнерде суретшілер бір-бірін қайталамауға ұмтылады. Кейінгі жылдары өзінің сурет салу мәнерімен көрермендердің назарына ілінген дарында суретшілеріміздің бірі Құралай Үмбетова. Иә, өзінің жастығына қарамастан көптеген республикалық жастар көрмелері мен байқауларының белсенді қатысушысы, жас суретшілердің халықаралық жігер фестивалінің лауреаты. Тыныштық көркем шығармасы үшін Шабыт сыйлығының иегері атанған Құралай Үмбетованы бүгін біз студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіз студиямызға. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Бәрекелді. Енді Құралай, негізінен көп естиміз осы өнер деген негізінен қан мен беріледі деп жатады. Сізге осы өнер кімнен дарыған? Мен өзім өнер жанұясына дүниеге келгем. Өзімнің әкем Үмбетов Жаңғыр және Ханова Амангүл, ол кісілер құшкөн техникасымен әйгілі. Құш деген сезімді теріде беру деген мағынаны білдіреді. Сол кісілер өнерді мына Қазақстан мәдениетіне өз өнерді қалай айтсам екен, өз үлестерін қосқан жандар. Иә, мен ойлаймын, сол кісілердің қаннан берілген маған қасиеті деп ойлаймын. Және қасиетпен ғана тоқталмай, оны еңбекпен ары қарай ұштау керек. Оған да дәріптеген өзімнің әкем. Әкем ылғи да еңбек етсең жемісін жейсің деп айтып отырады. Ылғи да жұмыспен, еңбекпен ары қарай жалғастырып отыр деп, ізденіп отыр деп әрдайым айтып отырады. Ал анам болса, өнерде жүргеннен кейін өнер жолы өте қиын. Сол өнер жолды жеңе біл деп, мойыма деп әрдайым айтып отыратын. Сондықтан сол кісілердің арқасы деп ойлаймын. Осы кішкентайымнан осы жолда тәрбиелеп келе жатыр. Ал өзіңіз осы сурет салу өнерін енді меңгере бастаған кезде кімнің шығармашылығына қызықтыңыз? Кімді үлгі тұттыңыз? Әрине, әкем деп айттыңыз. Ал одан кейін кімдердің шығармашылығына? Әрине, бізде осы Қазақстанда өнерлі адамдар өте көп. Соның ішінде өзім осы кескіндеме өнерін ұстанып жүргендіктен Қанафия Темірболатов, Телжанов және Қайранбаев Жұмақын аға, ол кісілер, мен өзім бақытыма орай сол кісілердің шеберханасында тәлім алдым, білім алдым. Көптеген мына кескіндеме өнерінің қыр-сырын біле бастадым. Өстім десем де болады. Әрине, мұң алғыс ол кісілерге де. Ал Құралай сурет салуды неше жасыңыздан бастадыңыз? Анамның айтуынша, мен 4 жасымда қаза жаза деп жылайды екен. Соны маған қағаз бен қарындаш беріп қойса тыптыныш, соны суретімді салып сөйтіп отырады екен. Қызық. Бұл деген шын мәнісінде қаннан беріледі дегені рас. Өнерге деген қызығушылық тіпті бала күніңізден басталған екен ғой. Бәрекелді. Құралай ханым, айтыңызшы, қазір жалпы тәуелсіздікпен бірге бізге нарық келді. Осы өзінің туындысын сату арқылы немесе басқа да жолдар арқылы бір өзінің шығармашылығын табыс көзіне айналдырған суретшілерді де естіп жатамыз. Сіздіңше, сіздің ойыңызша, суретші өзінің бір шығармашылығын дамыту үшін бір заманға, бір нарыққа бір бейімделу керек пе? Иә, мен өзім ойымша, менің шығармашылығым философиялық жағынан да, осындай философиялық тұрғыда да салам көптеген шығармашылық. Шығармашылық жұмыс, мысалға, менің жұмыстарым ішкі жан дүниемді негізі жұмыстарымнан көрсетуге тұрсам, бірақ ол жұмыстарды көпшілігі түсіне бермейді. Бұл фәлсафалық оймен көрсеткен жұмыстар, бірақ қосымша тұтынушылардың сұранысына қарай жұмыстар жасауға да. Сонда сізді қандай жанр қызықтырады? Жанр менікі енді кішкене абстракция, бірақ оған қосымша реализм де бар.
Соң екеуін қосып ұстана отырамды, қатты артық кетіп қалмайым. Яғни өмір көріністері ғой, қарапайым тілмен айтқанда, иә? Қарапайым тілмен айтқанда өмір көріністері, сосын қосымша мен ұлғида өзіміздің ұлттық нақыштарды қосып отырам. Мысалға, мына тақыр кілем, мынау әйел адамның ақ жаулығы дегендей. Әрдайым бір қазақтың ұлттық бір құндылықтарын ескере отырасыз. Сол арқылы қазақтың есін шығаруға тырысамда жұмыстан. Иә, ақ жаулықты ана деп те атауға болатын шығар, иә? Жоқ, бұл жұмыс негізі мына Ұлы Отан соғысына арналған жұмыс, қаралы қағаз деп аталады. Бұл мысалға қарасақ, бұл ана. Баласын күткен ана десек те болады. Ағасын күткен қарындас, жігітін күткен қыз дегендей. Бір нәзік жандының образы көп деген ананың, қарындастың, жігітін күткен сезімін береді. Және тарихтан сыр шертесіз ғой. Мен сол Ұлы Отан соғысына арналған жұмысым еді. Соны алып келдім бүгін. Бұл қанша уақыт өтсе де орны қаланбайтын нәрсе. Иә, Отан соғыс деген өте қиын, соны көрсеткім келді. Бірақ менің бұл философиялық жағынан көрсетейін дедім. Ананың мынау неге кірпіш сияқты әр күткен мына терезеге қарап отыр деген телміру, иә, телміріп күтіп отыр деген сөз. Құралай ханым, қазір айтыңызшы, жаңа өнер адамдары туралы сұрап жатырмын ғой. Мысалға, әншілеріміз қазір тойға шығады, тойға барады, ән айтады, елді билетіп, ақша табады деген сияқты. Бұл әрине кәдімгі нарықтың заңдылығы, бұған жалпы халық бір түсініспеушілік, түсіністікпен қарау керек деп ойлаймын мен. Ал енді осы сіздердің бейнелеу өнерінде қандай жанр табыс әкелуге жаңағы бейім? Сіз жалпы сол жанрды меңгердіңіз бе? Иә. Біз мынау Темірбек Жүргенов академиясында оқып жүргенде міндетті түрде біз бірден мынандай дүниеге секірмейміз. Біз бірінші классиканы, реализмді зерттейміз, анатомиялық шешімдерін зерттейміз, бәрін келе біз осындай дүниеге жетеміз. Ал әрине біз жан жақты болуымыз керек деп мен өзім санаймын. Өйткені мүмкін портретпен келер бір ұсыныс. Маған осындай портрет керек деп ұсыныс айтатындар бар. Сол кезде мен портретке де портретті салып бере алатындай менде қабілет болу керек. Сосын мүмкін табиғат аясындағы аңшы, көш деген сияқты түрлі тақырыпқа біз бейім болуымыз керек деп есептеймін. Демек шығармашылық адамы өзінің қабілетін сатуы оның шығармашылық өсуіне кесірін, кедергісін жоқ деп ойлайсыз? Ол тек қана сол суретшіге өсуге ғана итермелемесе, ол төмендеткізбейді. Ол еңбек. Және меніңше шабыт сыйлайтын сияқты, иә? Шабыт сыйлайды, иә. Ал Құралай, сіз өзіңіздің картиналарыңызды шетелдік көрмелерге апарып көрдіңіз бе? Мен бір-екі рет Санкт-Петербургта көрмеге қатыстым, сосын Мәскеудегі көрмелерге қатыстым. Жалпы осы Қазақстанда көрмелерге қатысып отырам. Құралай ханым, айтыңызшы, жалпы тұтынушылардың, тек сіздің ғана емес, жалпы сурет сатып алушылардың бір деңгейін, талғамын қалай бағалар едіңіз қазіргі кезде? Енді міндетті түрде Қазақстанның құндылықтарын, Қазақстанның салт-дәстүрімен байланысты жұмыстарды көп тұтынушылар сұрап жатады. Яғни ұлттық нақыштағы жұмыстарды, туындыларды сұрайды көбіне. Оны қайда қарап отырып саласыздар? Мүмкін жаңа қыран, бүркіт, жаңа тазы жүгірткен аңшы деген сияқтыларды қайда барып саласыздар? Бір жабық кабинетте отырып сала бересіздер ме? Жоқ, бір тауға барып, көктөбеге шығып деген сияқты? Жоқ, әрине, міндетті түрде біз мына опыт дейді ғой. Әр жұмысты мына шеберханада салу үшін біз міндетті түрде этюдқа барамыз. Міндетті түрде этюдқа барсақ, ол кезде біз көптеген түстік байлықтарға жетеміз. Сол арқылы біз осындай туындыларды дүниеге әкелеміз. Ал болашақта қандай тақырыптарды кескінде ойыңызда бар? Болашақта
менде осы ұлттық нақышта қазір жұмыс жасап жатырмын. Ұлттық тақырыпта менде бірнеше ойларым бар, соны іске асырсам деймін. Жаңа түстік байлықтарға жетеміз деп қалдыңыз ғой, этюдқа жаңағы сыртқа шыққанда. Ол осыны қалай түсіндіресіз? Бір басқаша бір бояуларды көресіз бе? Сонда бұл қалай? Ол мысалға 3-4 бояудың өзі араластыра келіп көптеген еңбек арқылы ол түстердің шексіз байлығына жететініне көз жеткізуге болады. Ол түстердің ерекше бір өзгеше бір ерекшеліктерін көруге болады. Себебі біз табиғаттан үйренеміз. Табиғат бізге ұстаз. Сол этюд бізге көп пленэр дейді. Біз мектепте академияда оқып жүргенде көбіне пленэрге шығарады. Сонда көптеген этюдтар жазамыз. Сол арқылы біз кішкене бір тармақ болса да біз өсеміз. Сонда негізінен шабытты сіз табиғаттың көріністерінен алатын болып отырсыз ғой. Ал сол табиғаттың көркем көріністеріндегі бояуларды қағазға түсіруде сіздердің қылғаламдарыңыз, бояуларыңыздың түр-түсі, саны жеткілікті ма жалпы? Әлде дәл көргендеріңізді қағазға түсіре алмай қиналатын сәттеріңіз болады ма? Қаншалықты рөл атқарады? Болады. Ол картинаның сәтті шығуына. Ол мысалға кішкене бір уақыт, бір бос уақыт өткізіп алсақ, кішкене күнде жұмыс істемегендіктен кейде ондай жағдайлар болып қалады. Мен өзім екі балам бар, солардың тәрбиесімен кішкене болып қалады. Біраз бір-екі апта жұмыс істемей қалам. Бірақ мен осы өнерге уақыт бөлуге шама бар тырысамын. Енді жаңа сұхбат басында айттық, өнер қанмен беріледі деп. Енді айтып отырсыз, екі балам бар деп. Ал олардың бойында осы суретке деген қызығушылық бар ма? Бар, бар. Бірден білуге болады. Өйткені мен енді кішкентай балаларыма, енді олар стенаға сурет салған жақсы көреді. Мен оларға тыйым салған жоқпын, өйткені бұл кішкентай сәбидің кішкентай уақыты ғана, бұл уақытша дүние. Дүние, иә. Сондықтан менің ойымша балаға мүмкіншінше шектемеу керек секілді. Қазір суреттерді салған кезде кейде таңғалдырады. Оны да айтып береді. Не салған туралы да айтып береді. Сондықтан қайда барсақ та қаннан беріледі. Үйіміздің қабырғасы галерея сияқты дейсіз ғой қазір. Ал бірақ сізден өзіңіз сияқты қағаз сұрап, қалам сұрап? Сұраймыз. Сұрайды? Сұрайды. Бәрекелді. Қандай керемет? Өнер жастан деген осы. Жақсы. Құралай, бүгін студиямызға келіп, берген әдемі сұхбатыңыз үшін өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бәрекелді, уақыт бөліп студиямызға келдіңіз. Үлкен рахмет сізге. Жаңа өзіңіз айтқандай, ұлттық нақыштағы әдемі туындыларыңыз көбейе берсін деп тілейміз. Рахмет сіздерге де. Үлкен рахмет. Құрметті көрермен, біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін құмнан сурет салады екенбіз. Иә? Құм қандай болады жалпы? Жұмсақ болады, жылы болады екен, е балалар? Олай болса, барлығымыздың алдымызда мынандай планшет бар, е? Енді қолымызға бір уыс құмды аламыз кәне. Халықаралық білім стандарттарына сай бала мектепке дейінгі даярлық тобына әріп танып, сандарды санап, айналадағы түр-түстерді ажырата білуі тиіс. Отандық педагогтар да бұл көштен қалыс қалып отырған жоқ. Керісінше, заман талабына сай жаңалықтарды өзінше жетілдіріп, түрлендіре түсуде. Осындай жаңалықтардың бірі құм терапиясы сабағы. Бала зейіні мен қабілетін арттыру мақсатында еліміздің білім және ғылым министрлігі 2014-2015 оқу жылында мектепке дейінгі даярлық топтарында алғаш рет құм терапиясы сабағын енгізді. Мінеке, әне, саусақтарыңның ұшы менен, кәне, арлы-берлі қозғалтыңдар. Енді тегістеп алу үшін планшетімізді қараңдар. Шайқаймыз, кәне, теп-тегіс болды. Енді алақанымыздың ұшы менен тағы жоғарыдан төмен қарай, бұлай жыбырлатып, кәне, ал кәне. Тең толқын жасаймыз, кәне, жоғарыдан төмен. 1842 жылы ол арт-терапия деп осы салаға термин етіп енгізген болатын. Бұл көбінесе шетелдерде қолданып келді.
Америкада, Россияда бертін келе осы 4-5 жылдың көлемінде Қазақстанның психологтары немесе балабақшаларда қазір кеңінен қолданып келе жатыр. Әсіресе биыл 2014-2015 жылдарда бұл технология ретінде енгізіліп балабақшаларда кеңінен қолданып келеді. Білім бейгайдарының бұл жолғы кейіпкері осы жаңалықтың қырсырын жетік меңгерген. Бала тәрбиесіне өмірінің 20 жылын арнаған білікті де білімді педагог Мария Мұхсинова. Жалпы құм терапиясы балаларға өте пайдалы деп ойлаймын. Өйткені далаға шыққанда да біз үнемі жаз мезгілінде құммен ойнаймыз. Ал енді топта біз міне осындай құм терапиясын, міне осындай керемет-керемет планшеттерді жасап, балаларменен жұмыс жасап келе жатырмыз. Бірнеше әдіс тәсілін ойлап шығардым. Қазақстандық педагогтардың айтуынша, мектеп жасына дейінгі баланың зейіні мен қабылдау қабілеті жоғары болады. Сол себепті де осы кезеңді ұтымды пайдалана білу керек. Терапия сөзі өнермен емдеу деген мағынаны білдіреді. Мұны алғаш рет Америка ғалымы Андриан Хилл ойлап тапты. Ол туберкулез дертіне шалдыққан адамдарды осы тәсіл көмегімен, яғни оларға сурет салдырып, алақанына құм ұстату арқылы емдеген. Осылайша сырқаттарды ішкі уайым мен күйзелістен психологиялық тұрғыда арылтқан. Жалпы құм терапиясы арт-терапиясының ажырамас бөлігі, дейді мамандар. Ал арт-терапиясының өзі ішінара ертек терапиясы, құм терапиясы, бейнелеу терапиясы, би терапия сияқты бірнеше салаға бөлінеді. Гүлмира, биыл еліміз ұлттық бірыңғай тестілеуден көп өзгеріс күтті. Я, оның рас, тіпті ғаламторда 2015 жылдан бастап ұлттық бірыңғай тест жүйесі түп тамырымен жойылады. Ал оның орнына екі кезеңді сынақ, яғни жазбаша емтихан мен кешенді тестілеу енгізіледі деген мәліметтерді де оқыдық. Бірақ айтарлықтай өзгерістер болған жоқ, Ерлан. Мен есімде қалған жаңалық, бәріміз ұлттық бірыңғай тест тапсырып жатқан баланы сайт арқылы бақылап отыруға мүмкіндік болды. Дегенмен биыл ОБТ-ның көрсеткіштері жоғарғы болды дегенде жиі естіп жүрміз. Біздің келесі бейнесюжетімізде осы бағытта, олай болса әріптестерімізге сөз кезегін берейік. Биыл ұлттық бірыңғай тест қорытындысы бойынша орта бал 79,4 болды. Яғни бұл 2014 жылмен салыстырғанда 2,5%-ға жоғары екен. Атап өту керек, Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарынды балаларға арналған орта мектеп түлектері де ұлттық бірыңғай тест бойынша жақсы нәтиже көрсетті, дейді Қазақстан Республикасының білім және ғылым вице-министрі Такер Балықбаев. Бұл мектептің бүгінгі ерекше шығарып жатқан түлектерінің табыстарына келіп айтатын болсақ, 83 баланың 10-ы алтын белгі алып жатыр, 43 бала республикалық және халықаралық олимпиадалар мен жүлделердің жеңімпаздары болып жатыр. Және осы мектептің ұлттық бірыңғай тестілеуден орта балы 102 бал, ол республикалық деңгейден 22 бал жоғары болып отыр. Оның бәрі өте үлкен көрсеткіш деп ойлаймын. Сондай осы жылы 100 балдан жоғары нәтиже көрсеткен оқушылар саны 2,4%-ға өскен. Олар 14,420-ны құрайды. Мәселен, Алматыдағы дарынды балаларға арналған орта мектептің түлегі алтын белгі иегері Эльнара Тұрдалы ұлттық бірыңғай тесттен 124 бал жинапты. Бұл менің ата-анамның менен күткен үмітін ақтау деген сияқты мақсаттар болды алдымда. Сондықтан да оларды жерге қаратпау және маған деген сенімдерін ақтау үшін мен оқыдым. Және осы оқығанымның еңбегімнің жемісін көрдім деп санаймын. Ең алдымен негізі мақсат қою керек алдыға. Осылай тесттен өтем деген, одан кейін бәрі болады. Жалпы дарынды балалар қабілетті болып келетін аян. Сондықтан аталған осы мектепте балалар білімдерін жан-жақты алуға талпынады. Осы тұста атап өту керек, өнер сүйер қауымның сүйікті әншісі Нұрлан Албан да осы мектептің түлегі. Бұл мектеп әрине республикамызда кеңінен танымал. Бұл қасиетті қара шаңырақ. Бірақ та дегенмен де заманына қарай әр кезде аумалы төкпелі сәт болып тұрады. Бір сәттер болып еді, мектебіміз кішкен еленіп ескерілмей қалған сәттері. Ал бүгінгі күні біздің шәкірттеріміз толық қанды дәлелдеді. Тағы да бұл мықты ғылым ордасы, білім ордасы екен, мықты қасиетті қара шаңырақ екен. Мектепті бітіріп, үлкен өмірге жолдама алу, студент атану әрбір жеткіншектің арманы.
Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарында балаларға арналған орта мектеп интернатының директоры Мұхтар Ибраев биылғы оқу жылы табысқа толы болды дейді. Биылғы жыл табысты жыл деп айтуға болады. Себебі осы дарынды балаларды тереңдетіп, қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын мектеп интернатта балаларымыздың барлығы да талантты, тәрбиелі, дарынды деп толық айтуымызға болады. Әр жылдары бітірген балаларымыздың көпшілігі оқу грантын жеңіп алып, барлығы да оқу гранттарының қалаған вуздарына түсіп жатыр. Биыл да 83 балаларымыз өз білімін жақсы көрсеткіш көрсетіп, оқу гранттарының барлығы да жеңімпаз деп отырмыз. Ұлттық бірыңғай тестілеу күрделі сынақ. Бұл сыннан сүрінбей өтудің өзі мектеп түлегінің нәтижелі жетістікке жеткенмен тең. Бұл орайда Абай атындағы республикалық мамандандырылған дарынды балаларға арналған орта мектеп интернатында білім алған түлектердің білім нәтижесіне қарап, ең алдымен білім ордасы ұстаздарының білікті маман екендігіне көзің жетеді. Таяуда Мұхтар Әуезов атындағы Қазақтың мемлекеттік академиялық драма театрының 89-шы театр маусымындағы 6-шы жаңа спектакль тұсауы кесіліп, көрерменге жол тартты. Осы жаңа қойылыммен театр тарихында сирек сахналанатын қылмыстық драма жанры қайта жанданып, Игорь Вовнянконың Қаза мен жаза спектаклі көрермендердің назарына ұсынылды. Дегенмен біздің көрермендеріміз салт дәстүрді насихаттайтын тарихи және ән биі көп қойылымдарға үйренген жаңа қойылымда қалай қабылдар екен? Оның рас белгілі режиссер Сырым Асқаровтың сахналануымен көрерменге жол тартқан Қаза мен жаза бүгінгі қоғамның келеңсіз тұстарын көрсететін заманауи драма. Сондықтан көрерменді ойлантатын жаңа туынды дүниеге келді деп қуануымызға болады. Ал құрметті көрермен, әсерлі әңгімемізді әріптестеріміз жалғастырады. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ драма театры бұл маусымда Дулат Исабековтің 100 жылдық махаббат, Иран ғайыптың қорқыттың бөрі, Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша пьесаларын сахналады. Шетелдік театр өнерімен тәжірибе алмасып, әлемдік классик аудармаларын көрермен назарына ұсынды. Осылайша театр өзінің айтулы 89-шы маусымын аяқтамақ. Осыған орай театр ұжымы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен бас қосып, театр төңірегіндегі толғандырған мәселелерді талқыға салды. Мынау енді баяғыда біздер кереметтей кездер, Асекең өзі біледі. Мынау бізде көп адам келген Мәңгі бала бейне деген спектакль болды. Оны Мұханованың білесіздер. Онда зал өмірі аз адам болған емес. Лықа толатын. Сол бұлтыр тоқтатылды. Менің ойымда енді ол спектакль әлі жүре беруіне де болатын сияқты. Ал театр шымылдығын Асанәлі Әшімовтің режиссерлігімен сахналанған Қаза мен жаза спектаклі жаппақ. Вовнянконың шығармасы желісіне құрылған криминалдық драманың түп нұсқасынан айырмашылықтары бар. Режиссер көзқарасымен енгізілген өзгерістер шетелдік туындыны ұлт танымы мен түсінігіне сыйдыра отырып, керекті тұстарын көрсетуді көздейді. Бұл тема біздің Әуезов театрында тарихында бірінші рет. Қалықты біз басқа спектакльге үйретіп алғанбыз. Мынадай осындай темаларға аз барады, сондықтан үйретуіміз керек халық қай жағынан болсын. Соның бір театрға ыңғайлы, театрға лайықты жағын, көрерменге жұғымды жағын аламыз ғой. 89-шы маусымда айтулы жаңалықтарымен есте қалып, көрермен ықыласына бөленген театр ұжымы келер күндерге жаңа идеялармен көз тігіп отыр. Театр басшылығына жаңадан келген Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Біләлов келесі маусымға жоспарланған шараларды атап өтті. Ең негізгі алдымыздағы орын алғалы отырған қойылым ол Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған мынау стадионда қойылатын үлкен қойылым. Бұған бүкіл біздің театрымыздың ұжымы, кәдімгі оның сыртында 200-300 адамдай қатысатын үлкен қойылым болғалы отыр. Сондықтан алдымыздағы, егер репертуар қойылым деп ауыз толтырып айтатын болсақ, үлкен мағыналы қойылым, мәнді жұмысымыз осы қойылым болғалы отыр. Тұсаукесер туынды өзге қойылымдарға ұқсамайтын жанрда өрбіді, ал оның өміршеңдігі көрермен сұранысы мен талғамына тәуелді екені сөзсіз.
Міне шілденің тағы бір таңы атта, жанымызға өлшеусіз үміт сыйлаған жаңа күн жақсылыға келсін дейміз. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.